Оған елдің ең сымбатты еркектері сөз салатын. Оның табанының астына жауһарлар шашып, яхта зәулім үй ұсынатын. Бірақ ол бәрінен бас тартады. Өйткені өмір бойы тек бір адамды ғана жақсы көреді. Мықты да тәуелсіз, ғажайып әйел. Ол актриса Тамара Семина. Ол қандай әдемі болған десеңші. Ол сезіммен өмір сүреді. Бәрін уайымдай. Ол өмірде де сондай адам. Ана режиссермен бірге екен деген секілді артынан сөз әңгіме ертпейтін жалғыз адам. Бетін қайтарып тастайтын. Ол күйеуіне адал әйел. Бұл деген ерлік. Оның адалдығы аққудың адалдығы секілді. Видимном уровне, как я говорю, вот такая вот она. Правильно, правильно, жена не профессия. Менде не деген ұсыныстар болды десеңші. Вам кажется, не понравился младший князь? О, да-да. Все. Бәрі-бәрі. Сарай, патшалық, не керек бәрі. Сен дұрыс әртіс емессің дейді. Неправильная. Тамара Семина толағай табысқа кенелгенде жасы енді ғана 20-дан асқан. Михаил Швейцардың «Жексенбі» фильмінен кейін ВГИК-тің 4-ші курс студенті әлемдік деңгейдегі жұлдызға айналады. Қараңдар, қараңдар, Катюша Маслова келе жатыр дейтін болды. Прохожие. С приездом вас, Дмитрий Иванович. Здравствуй, живы, здоровы. Слава Богу. Барлық еркектер оған бас етін. Студенттердің бәрі ой қандай әдемі деп тамсанатын. Бұл оның тамаша жұмысы. Мен Матвеевті жақсы көретінмін. Бұл дуэт сезімдік тұрғыдан өте керемет үйлесім тапқан. По мощи, по эмоциональным каким-то вещам. Противен ты мне! И очки твои! И жирные поганые вся рожа твоя! Советский экран журналының оқырмандары Тамара Семинаны 1962 жылдың үздік актрисасы деп бағалайды. Лакарна фестивалінде оған Қалқаралық кино баспасөз федерациясының сыйлығын береді. Оның ойынына Федерика Феллини, Джульетта Мазина қызығатын. Сырттай қарағанда бұл қыздың жолы болғыш секілді көрінеді. Өзінің ең басты ролін Тамара Семина біреудің арқасында емес, тағдырдың қалауымен сомдап шықты. Тамара Семина 1938 жылы Курск облысының Льков қаласында әскери отбасында дүниеге келеді. Өмірінің алғашқы 3 жылында ол Тамара болған жоқ. Мен 3 жасқа дейін Октябрина болдым. Анамның аты Тамара болатын. Тамара Васильевна. Әкем соғысқа аттанып бара жатқанда, мені екі Тамара күтсінші дейді. Содан менің атымды Тамара деп өзгертті. Әкесі танк взводының командирі майданнан оралмайды. Соғыстан кейін отбасы Калугадағы туыстарына кетеді. Онда анасына ғашық жандар көбейеді. Бірақ ол, менен гөрі балаларымды қатты жақсы көретін адамға тұрмысқа шығамын дейді. Ондай адам табылады. Ол қарапайым жүргізуші. Петр Васильевич Семин. Міне, әйгілі актриса сол адамның тегін алған. Ой, Тамара Васильевна деп генерал келетін. Анам болса, бейне бір қызыл кілем үстімен жүріп бара жатқандай, қылымсып кетіп бара жататын. Анам осындай болатын. Ол құдайым мені кешіре көр. 8-ші сыныптан кейін Тамара жұмысқа орналасады. Ол уақытта жоғары сыныпта білім алу ақылы болады. 4 балалы отбасының мұндай шығынды қалтасы көтермейді. Мен көз жасымды көлі қылып, 8-ші сыныпта аяқтағаннан кейін жұмысшы жастар тобын іздей бастадым. Қазір қалай білмеймін. Ол уақытта егер сен жұмыс істемесең, онда сені жұмысшылар мектебіне қабылдамайды. Тамара құю механикалық зауытының кешкі мектебіне орналаса алды. Сондағы кітапханада жұмыс істейді. Кешкі мектепті аяқтаған соң ол педагогикалық институтқа емтихансыз қабылдануға мүмкіндік алады. Тек факультет таңдауға ғана қалады. Оставалось только выбрать факультет.
Алмаған бәрібір болды. Педагогикалық па? Ендеше педагогикалық болсын. Ал менің құрбым Рим қайды. Құдайым ауысаған педагогиканың не қажеті бар? Саған Мәскеуге әртістікке бару керек қой. Сен ерекше албырт қызсың. Сонда бар деді. Сен солай ойлайсың ба? Онда көршіге кеттік. Содан кейін Мәскеуге дедім. Анасына Тамара хат қалдырады. Мені іздеп милицияға телефон соғып жүрме. Мен әртістік оқуға кетіп барамын. Мәскеуде жаңбырдан қорғанған Тамара бірінші кездескен троллейбусқа мініп кетеді. Ғажайып орын алып, көлік оны кинематография институтына алып келеді. Мұндай да оқу орны бар екенін білмейді екен. Бәрі ертегідей. Көліктер мұж болған, әбден әбіржеген. Жаңбыр астында қалып, малмандай су болған түрімен шайтанға құсап, әртістікке оқуға келу миға сыймайтын нәрсе. Қабылдау бөлмесіне барсам, құжат қабылдау уақыты аяқталып қойған. Кете бер деді. Болды, енді қиыр шығысқа барып балық аулаймын. Үйге өлсем де бармаймын деп ойладым. Тамараны актерлық факультеттің деканы құтқарып қалады. Мына байғұс қыздың құжатын қабылдаңдар. Оның түріне қарап жыламау мүмкін емес дейді. Құжатын қабылдайды. Талапкер Сёмина өзінің алғашқы жеңісін тойлап жатқанда, туыстары оның қайда жүргенінен бейхабар еді. Римка менің Мәскеуде екенімді әкеме айтып қояды. Әкем келіп мені тауып алады. Мені бұл уақытта оқуға қабылдап қойған. Шеберхана оқытушысы Ольга Ивановна айтпақшы, курста мен және болашақ күйеуім Володя Прокофьев бірінші болып жүретінбіз. Режиссер Марлен Хуцеев Тамара Сёминамен тура көшеде танысады. Ол өзінің жаңа фильмнің түсіріліміне дайындалып жүрген және бас кейіпкерді сомдайтын әртісті таппай жүреді. Бір күні Хуцеев кешкі уақытта қаланы шарлап жүріп, Тамараны кездестіреді. Режиссердің күмәні болмайды. Екі Федор картинасы Сёминаның экрандағы алғашқы бастамасына айналады. А что, запрещается? Молодая еще так смотреть-то. Подрасти надо малость. Сам больно стар. И жусы отрастил. Таракан. Хороший режиссер. Жақсы режиссер. Ақылды адам. Ол қашанда кіммен жұмыс істеу керек екенін сезіп тұрады. С кем надо работать. В кадре она была абсолютно. Онда шынайылық бар. Оның табиғилығы тартып тұратын. Здравствуйте. Здравствуйте. Екі Федор фильміндегі Сёминаның әртесі Василий Шукшин да жас актрисаның тартымдылығының алдында шыдап тұра алмайды. Тұрмысқа шығуды ұсынады. Бұл мүмкін емес нәрсе болды. Шукшинмен жоқ, болмайды. Оның үстіне институттың екінші курсындамыз. Володя Прокофьев екеуміздің махаббатымыз қызып жатқан шақ. Тамара, оны не істейсің? Зиялының саған не қажеті бар дегенге әңгіме болды. Өзінің махаббатын Тамара Сёмина кинематография институтында кездестіреді. Володя Прокофьевқа сол уақытта курстағы барлық қыздар ғашық болатын. Сырт келбетімен, көркімен ерекше жігіт, осы курстағы ең сұранысы жоғары, ең үздігі, ең әйгілісі болады деп күтілген. Тамараны Володя бірінші комсомол сапарына дейін байқамайды. Селинаға бардық. Ура, алға! Бұған дейін ол оны жек көретін. Би кезінде аяқтарын әбден басып тастаған ба, судан оны көрсе денесі түршігетін. Бірақ махаббат далада басталады. Оны түнгі уақытта даладан су басын көріп қалады да, содан ғашық болады. Сёмина мен Прокофьев екінші курста үйленеді. Ата-анасы бұл некені қолдамайды. Көпшілігі Тамара мен Володяның отбасылық өмірі ұзаққа бармайды деп ойлайды. Не дегенмен екеуі екі түрлі адам. Қыз Шалғайдағы елді мекеннен, ал Володя болса білімді, зиялы мәскеулік жігіт. Володя бұл дуэтті сөзсіз бірінші болды. Бірақ арада бірнеше уақыт өткенде бәрі де өзгереді. Бірнеше минуттан кейін Катюша Маслова Тамара Сёминаны қалай ажырата жаздағанын, адамзаттың анасы фильмнің түсірілімі, актрисаның не үшін жеке қайғысына айналғанын, даңқтың заңғар биігіне көтерілген сәтте Тамара Сёмина не үшін киноны тастап, сопылық күй кешкенін білетін боласыздар.
Неизвестно, как швейцардың жексенбі картинасы болмағанда Тамара Сёминаның өмірі қалай қалыптасатыны белгісіз еді. Катюша Маслованы ойнап көруге сол уақытта Татьяна Самойлова, Татьяна Лаврова, Зинаида Кириенколар тырысып көрген. Осындай жұлдыздардың жанында Тамара мүмкіндігі барына илана қоймайды. Оның үстіне фильмнің режиссері Михаил Швейцар Сёминаның кандидатурасына селқос қарайды. Я пришла 53 килограмм. Мен 53 келі салмақпен келдім. Он мне говорит, ты же книжку сен кітапты оқыдың ба? Катюша Маслованың портреті қандай екені есіңде ме дейді? Ой, өздеріңнің жексен білеріңмен қоса кетіңдер шары. Катюша Маслованың құрып кетсін деп қашып кеттім. Вот тетушка прислала вам ваш любимое мыло. Розовое. Ал өзім бұл уақытта романның үтір нүктесіне дейін білетін. Қай жерде не бар, не жоқ, қалай бұрылады, қалай қарайды, көздері қандай, көздерін шамалы ақилатып жіберетін жеріне дейін жаттап алғанмын. Көркемдік кеңес 8-ші мәрте жиналғанда Катюша Маслованың роліне 3 үміткер қалады. Комиссия мүшелері 3-ші бірін бекітуі тиіс. Мені бекітті. ВГИК-тің 6 факультеті сабақтарын қойып, ура деп айғайлайды. Бүкіл ВГИК және педагогтар бірге қуанады. Сёма, Сёма деп шулады. Мен жатақхананың бүкіл 5 қабатын тамақтандырып шықтым. Біреуінікі күйіп кетті, біреуінің тұзы көбейіп кеткен, ашып кеткен дегендей. Сёма, мә саған қазан дейді. Бәріне тасыдық. Қуанышқа орай Тамараның алдымен беті тола бастайды. Сондықтан ары қарай көп салмақ жинаудың қажеті болмады. Экранда бәрі ойдағыдай көрінеді. Қараған жанның тәбетін ашады. Сёминаның тағы бір кемшілігі болды. Ол рөлге енуге кедергі етті. Мен темекі шекпеймін ғой. Артисты. Ал мұнда қақалып шақалып солтүстік шылымын шегуге тура келді. Север. Осыдан қалай тірі қалғаным бір құдайға аян. Ең бастысы шылым екі саусақтың арасынан түсіп қалмау керек. Мен екі көзімді алмай сонда қарап тұрмын. Оператордың көмекшісі, о, қандай қызды тапқанбыз. Ол ақиланы да алады екен деді. Катюша Маслова Тамара Сёминаны бүкіл әлемге әйгілі етті. Бірақ оның жеке өмірінің тасталқанын шығара жаздады. Режиссерлар Тамараға үздіксіз жаңа рөлдер ұсына бастады. Ал оның күйеуі Володя Прокофьевті кеңес киносы елеген де жоқ. Бұған мойынсыну оңай болған жоқ. Не знаю, как вы решите, господа. Но я не могу принять приглашение от человека, который пренебрегает своей честью. Бесконечно, конечно, ревнова. Әрине, қатты қызғана бастады. Көбіне соның ығына жығыламын деп бірнеше картинадан бастады. Содан соң мен оған былай дедім. Володя, екеуміз келісіп алайық. Не сен маған сенім арт, не болмаса екі жаққа кетеміз. Сен жассың, әлі ақ сүйіктіңді кездестіресің. Ал біздің өміріміз екі айырлады. Осылай етуге қалай қарайсың? Владимир Прокофьев Тамарамен бірге қалады. Тек жан жары ғана емес. Оның бүкіл рөлдерінің авторласы болды. Тамараны түсірілімге дайындайды. Жаттықтырады, негізгі көріністі бірге ойнайды. Сынақтан өтеді. Бірақ алда оларды бұдан да қатты соққы күтіп тұрады. Картину жетпісінші жылдардың ортасында түсірілген «Адамзаттың анасы» картинасын Тамара Сёмина бәрінен де қатты жақсы көреді. Бірақ бұл туынды оның жеке қайғысына айналады. Сценарий бойынша бұл лентаның оқиғасы жаз айында орын алады. Бірақ күзде түсіріп, қыста аяқтайды. Осы уақыттарда Тамараға жалаң аяқ қар үстімен жүріп, мұзды суға шомылуға тура келді. Маған азапқа шыдауға тура келді. Сүру тобы, тон, құлақшын, мойын орақшпен жүргенде, мен жалаң аяқ жыртық кейіммен жүрдім. Көйлектерім кір, өрт сөндіргіш көлікпен су септенде, үсті басым малмандай су болып жерге жатып қалдым. Мұның кері әсері тимей қоймады. Ол суықтап қалады. Бала сүйгісі келеді.
ол өзінің күйеуін шексіз сүйгендігі соншалық емделуге де шығындалған жоқ. Қымбат шипажайларды талап еткен жоқ. Емделіп бала көтерейін деп талап қойған жоқ. Мен оның осыны уайымдап көп қиналғанын білемін. Өкінішке орай көрермендер адамзаттың анасы картинасын көре алған жоқ. Шенеуніктерге бұл картина ұнаған жоқ. Сондықтан прокатқа шығармай қойған. Марияның рөлі үшін Тамара Сёминаға Ленин сыйлығын бергісі келген. Бірақ бұл ойларынан айнып, жоғары марапат үшін ол әлі жас дейді. Мен бұл фильмге Оскар тағайындар ем. Ол бұған лайықты. Анфис, я замуж тебя хочу. «Вечный зов» картинасындағы оның Анфисасы актрисаға бүкіл халықтық сүйіспеншілік әкеледі. Адал емес, бірақ шынайлығы басым актрисаны көрермендер жақсы көріп қалады. Сценарий авторы жазушы Анатолий Иванов мұндай бет алысты күткен жоқ. Тамара, тыңдашы, мұны қалай істедің дейді. Мен оңбаған нақұрыс бет ашылып кеткен әйелді жазып шықтым емес пе? Мен тура солай ойнап шықтым. Ол ешкімнен еш нәрсе жасырып тұрған жоқ деймін. Онда оны қалайша көрермендер жақсы көреді деп сұрайды. Бұл енді құпия. Оның жауабын айтпаймын. Федя, я так люблю тебя. Так тебя люблю. Оның қазірдегі әріптестері қандай болды? Тамара олармен бірге махаббатты ойнайды. Бейне бір қазір шөп жанып кететін секілді. Бірақ олардың киімдері үстінде, жалаңаш емес, соның өзінде эротикасы мықты. Біздің тек бір ғана қалауымыз болды. Біз Вадим Спиридоновпен бірге Федор мен Анфисаның сезімдерін жеткізуіміз керек. А вот таких вот, знаешь, вот, чтобы сердце туда-сюда. Вадька өз әйеліне адал. Мен Володяға адалмын. Сөйте тұра маған дұрыс әртіс емесін. Я ну такая дурочка. Я какая-то неправильная артистка. Неправильная. Анфисаның соғыстан аяқсыз оралған күйеуі Кирианды күтіп алу сәтін «Вечный зов» картинасының ең әсерлі көрінісі деп атайды. «Вечного зова». Терең әстер беретін тұсы. Точкой. Стой, Кирьян! Сняли осы жерін бір дубльден ақ түсіреді, бірақ оған 4 күн бойы дайындалады. Что касается меня, у меня же все на нерв. Маған келсек, жүкем әбден тозған. 4 күн бойы осындай күйде жүрдім. Ол поездардың келуімен байланысты. Поездов. И вот когда уже дала аяз, суық, валенки, етігіміз тесік, ішіне қар кірген. Валенок снега у меня там набито. Е тамақ ішпеймін, е шай ішпеймін. Шыдамым таусылды. Алба жұлбам шыққан. Не ем, не пью. Бог знает какая вообще истерзанная массовка, которая была. Ем болмаса, ыстық шай ішші деп жалынады. Жоқ, іше алмаймын. Қазір пойыз келіп қалады деймін. Ем болмаса, бір қасық ішші деп келеді. Жоқ апа, кейін ішемін, кейін. Бұл бағдарлама емес қой. Бір сұмдық болды. Ну, это не передать. Это жуткое дело. Родимый, нашла. Все равно я тебя нашла. Это сына. Әрбір қадыр тыңғылықты дайындықтың нәтижесі. Ол осы жеріне жанын салған. Өз-өзіңді азаптап қана осындай нәтижеге қол жеткізуге болады. Ол солай жұмыс дейді. Мықты шыққан. Шетелдік әйелдердің қолынан келмейді. До таких работ далеко. В конце 80-х жылдардың соңында режиссер Валерий Ахадов өзінің Руф картинасының түсірілімін аяқтайды. Сталин лагерлерінен өтіп, осыған қарамастан Ресейде қалып, орыс елшісіне тұрмысқа шыққан француз пианистін Ани Жирардо ойнайды. Ахатов жұмысын аяқтауға шақ қалған. Пианисті дубляждау керек. Бірақ қалай? Мәселе қандай дауыс екендігінде емес. Осындай мінезді, осындай шебер актрисаға жет. Жирардо секілді трагедиялық кейіпкер керек. Судьбы, как не только героиня, но как сама Жирардо. Я пришла. Мен келдім.
Саламатсыз ба? Саламатсыз. Таныстырды. Ешқайда кетіп қалмаңыз. Мен сіздерге бірнеше тембрді көрсетемін. Ал сіздер өздеріңіз таңдайсыздар. Осымен жұмыс істейміз. Если соль с перцем не позволяет звать по имени, зовите мадам. Какие соль с перцем? Седины, седины. Мен жаздым. Ол болса, Тамара. О! Қандай адам едің? Болды, деді. Болса, болды, дедім. Сонымен жұмыс істеді. И, ну все. И мы стали работать. Сколько же у вас, тетушка, гордыни? Гордыни? Ля сюпер. У меня просто плохо сделан характер. Очень много похожего. Екі актрисаның тағдырлары ұқсас. Ерте жарқыраған жұлдыздар. Содан кейін күйреген. Өмір қиыншылықтарына тап болады. Тұйықталады. Опус 23. Картина дыбыстауда Тамара Петровна бірден бастап кетеді. Бірақ өзінің жаңа дауысын Ани Жерардо қалай қабылдайтынын ешкім білген жоқ. Мені кім дыбыстады деп сұрады Ани. Біздің актриса дедім. Өте жақсы. Мені таныстырасың ба, деді. И я. Жерардо? Жерардо, о, құдайым. Ол демала алмай қалды. Қалай? Как? Бұл кім? Бір қызығы екеуміз бір күнде туылғанбыз. 25 қазанда. Тек ол 7 жасқа үлкен. Ол керемет таңданыста болды. Тамара Сёмина, актриса многопланова. Көп қырлы актриса Тамара Сёмина өзінің алғашқы комедиялық ролін 20 жылдай күтеді. Больше 20 лет. Режиссер Самсон Самсонов жалғыз бастыларға жатахана берілет картинасына тәрбиеші іздей бастайды. Көмекшісі Сёминаны байқап көруді ұсынады. Ол толық па дейді? Я толық, Самсон Самсонович толық. Ал мен шиде болып кіріп келемін. Сен сай келмейсің. Сенен шықпады, деді. Жарайды, шықпаса шықпасын деп қоямын. Мен онда есіктен шығамын, жарай ма? Тоқта, тоқта. Мұнадан бір нәрсе шығатын сияқты өзі, деді. Это женихи. Когда их не пускают, они девушек так вызывают камешками в окошко. Шаш үлгісін өзім ойлап таптым. Өз киімімді өзім ойлап таптым. Өзімді кәрі қыздар секілді ұстадым. Как старая дева, знаешь, вот бывают такие старые девы, еще пенсне не хватало вот так. Добрый вечер, девушки, знакомьтесь. Төбе шашымды өзім бюролап алдым. Надо кончать с этой брачной конторой. Өмір бойы өзім қоғамдық жұмысқа арнап, нәтижесінде жеке өмірін жоғалтып алған кәсіподаға елі одан шықты. И в результате потеряла собственную личную жизнь. Это такой трагический. Ол бұл рөлді дәл және қызықты ойнап шығады. Точно и очень смешно. Тамара Сёмина өз махаббатын 19 жасында кезіктіріп, өмір бойы арқалап жүрді. Актер Владимир Прокофьевпен олар жарты ғасыр өмір сүрді. Владимир экран жұлдызына айнала алмады. Бірақ көрермендер оны дауысынан таниды. 30 жылдан астам уақыт ол Горький киностудиясында фильмдер деп ұстайды. Надо бороться. Бесполезно. Тех, которых не исключили, вон их насколько больше. И каждый, естественно, проголосует против. Володя деп ұстайды. Ал ол болса басты рөлдерді ойнайды. Бір-бірін мақтан тұтатын. Бір күні Владимир Прокофьев қиын дыбыстау жұмыстарынан соң үйге оралады. Кенеттен өзін нашар сезінеді. Жедел жәрдем оны дереу ауруханаға жеткізеді. Инсульт деп диагноз қояды. Владимир Николаевич сал ауруына ұшырайды. Күйеуінің жағдайын жасау үшін Тамара Петровна кинодан кетеді. Володя үшін ол күтуші, дос, психотерапевт қызметін атқарады. Она взяла всю ответственность за дом. Бүкіл жауапкершілікті өз мойнына алады. Бұл өте қиын. 17 жыл бойы үй қожайыны, ақша табушы, емдеуші болады. Ең бастысы, ол психологиялық тұрғыдан оған дем берді. Бәрі жақсы болады. Әлі ақ жақсы өмір сүреміз деуден шаршаған жоқ. 17 жылын осылай өткізді. Готовы, готовы, да. Мен қазір жастық шағым үшін ойнағым келеді. Кино экраннан драмалық материал іздеймін. Бала шаға да, уайым да көп болғанын қалаймын.
переживания и так далее. Дәл қазір ұзақлыққа жол беруге болады. Сейчас один момент. Осыдан ләзат аламын. Кайфую. Спасибо большое. Өз өмірінде Тамара Сёмина 150-ден астам рөл ойнайды. Бірақ бұдан қол жетпес жұлдызға айналып кетпейді. Ол сол баяғыдай бұзық, юморға жақын. Түсірілім алаңында тәжірибе жасаудан қорықпайды. Мен сегодня так не хочется говорить стоп вам. Мен тоқта деп айтқым келмейді. Бірақ үлкен рахмет деп айтам. Кездескенше. Күлкісіз бір күн өтпесін. Сонда бәрі жақсы болады.